Ассаламу алейкум. Тікелей эфирге шықтық қазір. Адамдардың жиналғанын күтейік. Сейчас, бір минут. Адамдар жиналсын, қазірше әңгіме айтайық. Қазір сілтемені таратқан болатын. 8 адам отыр екен әзірше. Соңғы тақырыптар талқылаймыз бүгін. Ақ жол партиясының, Ақ жол фракциясынан шыққан депутат Азамат Әбілдаевтың сөздерін талқылаймыз. Және де Рамиль Мухаряповтың қылмыстық ісінің тоқтатылғаны жайлы әңгімелейік бүгін. Армысыз дейді, армысыздар. Қалдарыңыз қалай, көрермендер. Пікірлеріңіз жазып, экранға лүпіл басып отырсаңыздар болады. Мына видеоның таралуына өз әсерін тигізеді ол. Ассаламу алейкум, асеке дейді. Дәке, уағалейкум ассалам. Қалдарыңыз қалай? Эфирге кіретін адамдар болса, запрос жіберіңіздер, ұсыныс жіберіңіздер. Адам жиналып қапты. Бүгінгі әңгіме сол жаңағы Ақ жол фракциясының депутаты Азамат Әбілдаевтың сөздеріне байланысты болады. Ресейді қолдаймын деп мәжілістің депутаты айтып отыр. Путиннің саясатын қолдаймын деп. Қонағымыз бар екен, Диас бауырымыз. Эфирге кірем дейді. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Ассаламу алейкум, асеке. Қалдарың қалай? Жақсы, аман есен, өздерің. Құдайға шүкір, Аллаға шүкір, жақсы. Сол жаңа ғана кірдім. Чода, Мобильдаев туралы, және Мухаряпов туралы, е? Иә. Соңғы жаңалықтар болғаннан кейін сол маңызды болып тұр ғой қазір елдерге, халыққа. Соны бір талқыға салып жіберсек, қалай ойлайсың? Иә. Дұрыс. Ең бірінші айтқым келеді, асеке. Бізге айтады ғой, русофобсыңдар, анау-мынау деп айтады. Енді міне қарандаршы, осы Әбілдаев алсақ, Мухаряповты алсақ, екеуі де орыс емес, мысалға. Екеуі де орыс емес. Так что бізге русофоб деген айтқан дұрыс емес. Русофоб деген айтқан дұрыс емес. Оны ж бәрі біледі ғой адамдар. Асеке Бластик, қонақтарымызды кіргізіп тыңдайық пікірлерімізді. Енді біздің пікір біледі ғой олар. Сол адамдармен талқылап. Әзірге қонақ жоқ екен. Жалпы енді мен айта берейін, мен жалғастырып қазір. Иә, қонақтар ұсынысын білдірсе кіргіземіз ғой эфирге.
жаңағы азамат әбілдаев деген ақ жол фракциясының депутаты ғой. Ол ақ жол жаңағы партиясының басшысы Азат Перуашев. Ол кісі алдында мәлімдеме жасап жүрдім, біз жаңағы алаш қозғалысының мұрагеріміз, алаш қозғалысын қолдаймыз деп, жаңағы алаш ордалықтарды, алаш зиялыларын қолдаймыз әрқашанда деп сондай мәлімдеме жасап жүретін. Және не де ол фракцияда Берік Дүйсенбинов деген депутат бар, өткендегі жаңағы қаңтар оқиғасы бойынша мәлімдеме жасаған сондай ұлтшыл ағаларымыз бар ол фракцияда. Қазбек Иса ағамыз сол Ақ жол партиясында. Мына Азамат Әбілдаев дегенді естуім бар, бірақ алдында бұл депутат ешқашан бұндай интервью беріп көзге түспей жүрген, аса танымайды екенбіз, қазақстан халқы да онша дұрыс танымайды ол депутатты. Естуім бойынша бұл жігіт мына өзіміздің Алматы облысының жігіті. Жаңағы биографиясын қарап шықтым, жаңа ТО-ларда бір жекеменшік мекемелерде жұмыс істеген. Содан 2012 жылдан бастап депутат болып жүр екен. 2012 жылдан бері міне биыл 10 жыл болыпты ғой депутат болып жүргеніне мәжілісте. Соған байланысты енді бұл кісі депутат болғаннан кейін өзінің субъективтік көзқарасын білдіргеннің өзінде де кішкене байқап сөйлеу керек еді. Мысалға депутат болғаннан кейін, оның мемлекеттің адамы болғаннан кейін халықта жаңағы шетелдің, мысалға украиналықтар көрсе де мына сол эфирді, бір теріс пікір пайда болуы мүмкін ғой украиндықтарда, шетелдіктерде мысалға да. Содан кейін бұл кісілер биік лауазымда отырғаннан кейін ондай сөздерді айтуға құқығы жоқ еді деп ойлаймын да. Бүгін енді сол депутатты Ақ жол партиясынан шығарып жатыр деп жаңағы интернеттен көріп жатырмыз ақпараттар. Қазбек Иса сондай мәлімдеме жасапты. Халық наразылығын білдіріп жатыр, жаңағы партиядан шығарылсын, депутаттықтан өз еркімен кетсін деп сондай наразылығын білдіріп жатыр екен. Ақ жол партиясынан шығарылды деп сондай ақпараттарды қазір көзім шалды интернет желілерінен. Екінші мәселе сол Мухаряпов, жаңағы Рамильге байланысты. Ол да сол жаңағы біздің құқық қорғау органдары іс қозғады ғой 174-ші баппен, ұлтаралық алауыздық қоздырды деп. Бірақ бүгін жаңағы ақпарат бойынша 30 уголовно процессуальный кодекс дейді ғой, жаңағы қылмыстық процессуалды кодекстің 35-ші бабының бірінші бөлігінің жаңағы 5-ші тармағымен істі қысқартты дейді. Ол жаңағы за отсутствием состава преступления дейді ғой орысша айтқанда. Қылмыстың құрамы жоқ екен ол жаңағы Рамиль Мухаряповтың айтқан сөздерінде деген сараптама жасаған шығар енді ол жерде, экспертизадан өткізеді ғой, филологический жаңағы филологиялық сараптамалар жасалынады. Бірақ бізде Қазақстанда жаңағы ватник деген сөз үшін сотталады да 5 жылға. Ал ана бескультурный, те кто говорят на казахском языке бескультурный деген сөздер үшін өкінішке қарай ешқандай жауапкершілікке тартылмайды адамдар. Сол жағы кішкене өкініштілеу болып тұр. Диас, қалай ойлайсың? Иә, әсеке, енді менің пікірім халық біледі ғой, по-любому оларды жауапқа тарту керек, бірінші де екінші де кісіні. Тем более депутат болған соң ашық түрде осылай мен Ресейді қолдаймын деп. Сонда мен оны түсінбей жатырмын да, ол не қолдайды? Өлтіріп адамдарды, өлтіріп жатыр, нелер қалаларды қырып жатыр, бәрі бүкіл Украин халықты. Соны қолдап отыр ма? Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Даже анау азаттықтың журналист өзі сұрақтар дұрыс қойып жатыр да, вот конкретно. И в конце анау не көрсетті? Разрушенный үй, как положено, бәрі көрсеткен. Мен вообще таң қалам бар ғой. И бір жағынан таң қалам, екінші жағынан енді әлі шығат сондайлар, көп шығат. Бір жағынан ол жақсы негіз. Не ғой? Когда сөздеріңізді білейін, сөзді, не ғой, бауырым? Жоқ, сөзді бөлмеңіз, мен айтсам. Басы қайда екен? Жоқ, тұра тұрыңыз, сөзді бөлмеңіз, мен қазір айтсам. Журналист бауырым. Білем сені. Сізге сөз береміз, тұра тұрыңыз кішкене, сәл сабыр сақтаңыз аға. Вот. Сол міне, олар бетперделерін ашып жатыр да, маски слетают, орысша айтқанда. Енді біз білеміз нақты, иә. Әлі сондайлар қанша шығады? Соғысатын Украинада әлі сол
естілмей қалды дауысым дес поптар шығып жатыр украиндықтар ресейді қолдайтындар и не просто қолдайтындар которые финансировать етіп жүреді вот так что қызық әлі алда рахмет иә тыңдап тұрмын сізді номат сізге қояр сұрағым не жаңа журналистсіз ғой мен не журналист жаңа емес кенесарының журналист емессің ба не жоқ жоқ а кенесарының басы туралы не жүргізгіздіңіз бе соны іздесеңіздер деймін да оны мемлекеттік деңгейде таппай жатыр ғой кезінде ана қазір қамалып отырған кәрім мәсімов сол кенесарының басын қайтарамыз деген ұран тастап сондай бір экспедиция жариялаймыз деді да сонымен қалды ғой оның кәрім мәсімов бас кәрім табылмады ғой мәсімов сол шайып кетті ғой енді енді шайсын шаймасын ол мемлекеттік деңгейде ол кісі сол кезде премьер министр болып отырған сол адамдар шеше алмаса біздің қолдан не келеді біз қарапайым пенде адамбыз біз өзіңіз сияқты халықтың адам халықтан шыққан адамбыз біз қайдан табамыз ол кенесарының басын мемлекеттік деңгейде оны шеше алмай жатқан кезде дұрыс па қазір бір минут айта беріңіз тарих туралы айтсақ тарих туралы қазақтың тарихы туралы айтсақ ау қазақтың тарихы туралы айтсақ деймін мен қазақ тарих кішкене енді ремарка ставлю асеке кеше сағат түнде сағат 12-де кірсем бір біздің ағамыз бар ғой кім қайрат зарыпхан деген сол тиктокта отыр екен осылай тоже чат біреу басқа адам создавать еткен ғой короче фейсбучниктар которые тарихшылар которые қанша жыл топта отырғандар қазір уже неге тиктокқа көшті кеше вообще мықты мықты күшті андай керемет тамаша стрим болған сол мықты мықты шежірешілер тарихшылар ағалар тиктокқа бірінші рет кіріп жатыр бірінші рет көріп жатыр короче тағы бүгін сағат 9-да болады құдай бұйырса алла кешке сағат 21:00-де мен сілтеме саған жіберем вот короче қызық болады так что көк бөрі деген анау канал көк бөрі деген егер маған осы каналға ма әлде басқа каналдар бар тіркелсеңіздер сол жерде көк бөрі деген канал тапсаңыздар кешке сағат 9-да кім тарих зерттейді кімге тарих ұнайды соған кіріңіздер достар кішкене өзің пікірлеріңіз болса айта кетіңдер не комментарий жазып кетіңдер өзіміздің тарихымызды көтеру керек шынын айтқанда кішкене анау украиндықтармен өзіміздің сепаратистармен көп неге кетіп қалдық біз анда санда өзіміздің тарихымызды не тақырыптарды көтеру керек жаңағы айтқан сөз ағамыз кім кенесары бас туралы дұрыс нәрсе дұрыс әңгіме бірақ ағамыз ол нәрсені біз шешпейміз аға біз тек жай блогерміз осы қарапайым сіз сияқты қарапайым адамбыз пендеміз бізде қолымызда ол емес бірақ біз соны ұмытпауымыз керек дұрыс айтады қайта қайта оны айта беру керек құдай бұйырса алла жазса болашақта сол кенесары атамыздың басымызды елге қайтарамыз рахмет асеке дұрыс тыңдап тұрмын николай сәлем жігіттер сәлеметсіз амансыздар ма аман есен тыңдап отырмын тыңдап отырмын сол дұрыс анау қазақтың несі бар ғой басы келсе сонда біздің қазақ біз сол қанағатқа келеміз деп соған сенеміз дұрыс рахмет мында жаңағы номат деген кісі жазып жатыр неге кіші жүздің батырлары туралы неге айтпайды дейді кімді айтып жатсыздар кім айтпайды деп айтып жатсыздар
Қазақтың тарихы бөлінбеу керек. Жүзге руға бөлінбеңіздер. Иә. Ол ең самый последний дело ғой, руға бөлінген деген. Ру деген ол тек қана осы қыз алғанда, қыз бергенде ру керек. А так ол оны қалдап керек емес, білу керек, бірақ қолдап кетіп келмес бөліп. Ол елді бұзады. Асеке, осы айтқан нәрсені туралы айтыңызшы. Біз мысалы қазақ хандығынан бастағанда кішкене тарихты көтермейміз. Неге? Тарихшылар көтеретіндер соң жетеді негізі. Қабанбай атамыз туралы, Райымбек, тағы басқа батырлар туралы ақпарат көп негізінде, көп. Біз оны кішкенінен назар аудармаймыз да, потому что көп. Анау жоңғарлармен соғыс, сол ақпарат та көп. Біз анау кішкене терең жаққа барамыз, терең. Шыңғыс хан, түркі қағанат, сақ, ғұндар деген тарихтың қозғалсақ. Поэтому ренжімеңіздер, бізде андай жоқ. Ұлы жүздің батырларын, орта жүздің батырларын әңгіме талқылаймыз кіші жүзінен. Біз бәріміз бір қазақпыз. Ана жол тоже трайбалистер кірді. Қойындаршы оны әңгімені. Как будто біз кіші жүзге какой-то, как сказать, короче, как будто мы к ним это не уважаем, сыйламайтын сияқтымыз. Олар бірдей, біздің ата бабаларымызбен бәрі бірдей, бәрі бір сол. Короче, они сделали общий вклад, общее дело сделали, чтобы мы с вами здесь жили. Құдай қаласа, құдай бұйырса, алашса, жазда батысқа барамыз асылмен. Асыл, давай постараемся, блин. Сол бір бару керек, Ақтау, Атырау, сол айтарым. Мына барыс деген кісі сөйлейме екен кіріп эфирге. Ассалаумағалейкум, Асыл, Диас, қалдарыңыз қалай? Уағалейкум ассалам, жақсы, аман есен. Сіздерді көріп отырған қуаныштан бірінші рет кіріп тұрмын стримға. Мен бұны енді-енді көріп жатырмын. Сіздер енді қазақтың тілі, тарихын көтеріп жүрген жігіттерсіздер. Сіздерге үлкен рахмет. Сіздерді жігіттердің бар болғанына үлкен рахмет. Мен өткенде бір Диастың бір стримінде, асыл сіздің стриміңізде бір орысты көріп қалдым, орыс жігіті кірді де айтып еді ғой. Не деп, сіздер не деп, тарихты не дейді, үйрену керексіздер дейді де. Сосын жаңағы ол айтып жатыр да, қашан пайда болды қазақ тілі дейді де. Сосын Абай на каком языке разговаривал деп көрдіңіз бе? Бір сөздер айтты ғой. Сіздер оны ол жігітті ашпадыңыздар ма? Кішкене оны жан жақтан кішкене сөйлеп кеттіңіз. Әділжан болды айтпақшы. Ол кісіні кішкене ашу керек еді, тарту керек еді. Сіздер ол кісіні ашпадыңыздар да, ол бір Әділжан оны қатты сөйлеп жерді, оны шығарып жердіңіздер. Түсіндіңіз бе? Ондай адамды кішкене ашсаңыздар. Олар көрдіңіз бе, уверенно сөйлеп тұр да, Абай қай тілде сөйледі, типа қазақ тілі жоқ деп кәдімгі уверенно айтып отыр да. Ондай жігіттерді просто ашу керек те, әңгімеге тарту керек. Сонда айту керек еді сіздерге, Абай Пушкинді, Лермонтовты жаңағы қалай қай тілге аударды сонда деп мысалы. Олар ойлайды да, біз жаңағы мынау кириллицамен жазғаннан кейін сөйлегеннен кітаптардың бәрін, иә, олар ойлайды да, біздің тіліміз әртіміз болған жоқ. Көрдіңіз бе? Вот сондайларды кішкене ашып, миларын кішкене ашып құйып, солай-солай болған деп айтып отсақ, солай-солай біз жұмыс жүргізсек, сол кезде олар кішкене айткен ананың түріне қарай, мағана уверенно отырды, Абай қай тілде жазды, сөйледі, сендер тілдерің қашан пайда болды деген сияқты. Көрдіңіз бе? Сондай адамдарды кішкене ашып орнына қойып отыру керек деп ойлаймын да. Жан жақтан былай сіздер кішкене нетіп кеттіңіздер, басып жеріңіздер жамырап. Біреуіңіз әңгімені өзіңізге алып, сұрақты қойып, солай-солай әдемі сөйлеген кезде жақсы болар еді деп ойлаймын да. Былай енді сосын ол кісіні лақтырып жібердіңіз, сосын мен өкіндім, ай жаңағы былай сөйлескенде жақсы болар еді деп. Көрдіңіз бе? Кішкене нервім ұстады енді, бірақ сосын сабыр болдым. Сосын тағы бір не, кеше мен Диасқа риза болдым кеше. Диас, сіз кеше кімге кірдіңіз ғой, Алина деген қызға? Диас? Иә, кірдім. Қатырдың ғой. Қатырдың бар ғой. Өлдің ғой. Алар жанып жатыр ғой. Ана Әлішер деген, сосын Алмат деген біреулер бар, олардың стриміне кірген ғой бірлер. Ана Алмат деген ауыз жабылмай сені айыптайды, бар ғой. Сен қаңтардың 40-ына қатысып нетпей қалғансың, сен сондайсың, сендер бүйтсің. Еще бір сөз жаттап апты олар, неме дейді, қазаққа бандерсіз дейді ме, бірдеңе дейді.
В общем, короче, мен кеше диаска риза болдым, көрдім. Сосын мен ананы елестеттім ана. Әлішер дегенді былай елестеттім да. Мысалы, көшеде бір частный сектор кетіп баратасың ғой. Сосын көтіп баратқанда анау двордың ішінен бір ит шәңгіл дейді да. Көрмейсің сен ол итті. Ол шәңгіл дейді да. Мен соған тең едім да анау Әлішер деген. А диас ашық түрін көрсетіп, өзін иә былай көрсетіп отыр. Айтады ана, ей, сен неге боқтамасың? Шықсаңшы, түріңді көрсетші. Анау шықпайды, түрін көрсет. Сол сияқты мен диаспора ризамын. Кәдімгідей видеоға шығып, түрін көрсетіп, жаңағы анаған. Анау өзінің ит екенін көрсетті де, шәңгілдегі ит екенін. Сондықтан осындай нелерге риза боламын. Әрине, кішкене сабыр сақтап, әдемілеп, грамотно сөйлеу керекпіз. Өйткені провокация тартады олар. Аға, сіз бізге кішкене таңғаласыз ба, барлықтарыңыз? Бірақ сіз білмейсіз, біз енді анау старые же волки, мы же уже қанша жыл болды осындай долбоёптармен сөйлесіп жүрміз, соғысып, қырысып. YouTube-тан бастап. Жо, мен бар ғой мысалға, дияс сияқты мысалға, анау орысша сөйлейтіндердің арасында кіріп кетіп, телефонмен жаңағыдай басып сөйлесу, сотқа дейін бару, үйтуге. Оған ешкімнің көбінің оған шамасы келмейді, оған батылдығы жетпейді, оған жаңағы айтатын сөздері де жетпейді. Көбі бұл осылай отырып ап нетеді ғой енді. Мысалға ондай адам ондайға екінің бірі қолынан келе бермейді. Сондықтан Диас саған үлкен рахмет. Мен әрқашан айтып жүрем, мына Диас деген жігіт деймін. Мына Диас деген жігіттің арқасында қазақ тілінің бар екен мәртебесі жаңағы именно жаңағы анау сауда саттық жасайтын жерлерде, жаңа адамдар баратын жерлерде, әлеуметтік жерлерде, иә, ол жерде қазақ тілінде біз сұрай алады екенімізді, қазақ тілінде жауап беру керек екенбіз деп орыстар ойлана бастады. Көрдіңіз, сіз соның несін көтеріп жүрдіңіз, соның жаңағы авторитетін дейміз ғой қазақ тілі. Оны көбі түсінбейді, жаңағы басқаша бұрмалап сен провокация жасадың. Қайдағы провокация? Кеше мысалы Стас деген бір какой-то бір конституцияның бір 39-шы несін келіспейтін, жаңа сіздің іс әрекетіңізге диастың мысалы келіспейтін. Соны айтып жатыр да. Мен таң қаламын, ана бізде мақтабастар көп екен, а? Көп қой. Мақтабастар өте көп. Өте көп. Миллиондар ғой, миллиондар. Барахматуллахи баракату. Уағалейкум. Уағалейкум. Жарайды, Барыс, үлкен рахмет сізге. Рахмет қолдау үшін. Алла разы болсын. Біз жеңеміз. Қазақ тілін жеңеді. Аман жүріңіздер, аман жүріңіздер. Аман жүріңіздер. Барлықтарыңыз. Өз қалпына аға бәрі келеді. Алла жаса, Алланың қалауымен. Жақсы, жақсы. Мен де магазиндерге барғанда қазақша сұраймын. Амандасам қазақша сұраймын. Дұрыс. Жақсы, аман бол. Рахмет. Жақсы. Қасымханға сөз берейік. Мына жерде, мына жерде номат деген жігіт жазып отыр ғой, кіші жүздің, мен де өзім де кіші жүздің баласымын. Бірақ мына жерде әркім өз руынан батырларын бәрі біледі, халықтың аузында жүр. Бірақ болашақта иншалла еліміз мына ұлтшылдар дұрыс қазақты көтеретін адамдар ұлттың басына барған кезде, елдің басына, сол кезде дұрыс жазушылар осының бәрін тарихқа енгізіп жазылады деп ойлаймын да. Қазір енді біздің кіші жүзде Махамбет Исатай ғой, бөлініп жатқан ештеңеміз жоқ, бәрі өз руымыздан аталарымыздың батырларын білеміз деп ойлаймын да. Соның бәрі жазылады. Былай қарасаңыз, мына 20-шы ғасырда да батырлар болды, Тәшенов секілді. Оның көбін сұрасаң, көп адам білмейді да, кітап оқыған адамдар, мына үлкендер жағы біледі де, Тәшенов деген кісілер де батыр. Оларды мына жастар жағы білмейді да, ол кісілерді ертең былай ойлаймын да, ертең ол кісілерге де сол батыр атағы беріліп, кітапқа енгізіліп, мына болашақ буын бәрі біледі деп ойлаймын да. Қазірде де, қазіргі заманында өз батырлары бар. Олар да енгізіледі болашақта, бәрі кітап жазылады. Енді ғана мына Совет одағынан шығып жатқан, енді ел болып жатырмыз ғой, 30 жыл дейміз, ол да аз ғой. Бірақ енді міне рухымыз көтеріліп, тіліміз дамып жатыр иншалла, мына сіздер сияқты жігіттердің арқасында. Солай, сосын мына Әлішер деген бар да, мен соны түсінбедім. Бір рет стримне кіріп, сол жігітпен кішкене сөз таластырып қалып едім. Бір түсінбедім мен, соны қалай ойлайсыздар, қазақпын дейді. Бірақ мен соны түсінбедім, мен сол кісінің мана қазақпын дейді, бірақ істеп жүрген ісін мен тіпті түсінбедім. Не былай да емес, былай да. Қалай ойлайсыздар, соның бір сұрағым бар еді сіздерден, сұрайтын. Мен шынымды айтсам, танымайды екен ол Әлішер. Диас, сен танисың ба Әлішер деген жігітті?
мен сол кішкене енді айттым ғой, жазда біраз стримдарын өткіздік, сосын өткізбей қойдық, кеттік анда мында, там басқа нелер болды. Міне жуырда осы жылдан бастап міне конкретно уже тиктокқа кірістік. Енді мыналар мынандай Алишер деген шығып жатыр да, өзі түрік көрсетпейді. Түрік көрсетпейді, ол жарайды, көбі түрік көрсетпейді. Ол Ресейді қолдайды, ол адамдарды іріткі салып шатастырады, өтірік айтады да, мен Украина қолдамаймын, Ресейді қолдамаймын, бірақ олар Ресейдің пропаганданы жүргізе береді. Путинді қолдайды мысалы, анда санда картинкаларын қояды. Оларға біз жаумыз, бар ғой, біз жаумыз. Себебі біз енді ұлтшыл азаматтымыз, бізге тәуелсіз Қазақстан керек. Ауылға, оларға наоборот керек емес. Олар өтірік айтады, бізге Қазақстан керек. Сендердің нелерін, тірліктер бізге соғыс әкеледі. Енді біздің тірліктер заң бойынша істеп жатырмыз ғой, заң бойынша. Егер ұнамаса заңды алып тастаңыз деп айтуға болады. Сол үшін олар ешкім емес, олар қорқақтар, түрін көрсетпейді. Конкретно мен айттым, мен номерім WhatsApp, Павлодарда отырам. Давай конкретно звонда кездесейік, любое время, место деп айтуға болады. Бірақ көрсетпейді. 1000 подписчик бар, өз стримдарын жүргізеді, бір бәле бірдеме айтады, адамдарды шатастырады сол. Так что оларға көңіл аудармаңыз, назар аудармаңыз, олар просто чорттар ғой, и все. Ондай чорттар көп. Мен мысалы, уағалейкум ассалам, қаз айтып сайшы, мен осы Павлодарда жүрем мысалы, мені көп адамдар таниды, қолдайтын адамдар келеді, о, диас, ассалам, уағалейкум, амандасады мысалы. Который қолдамайтындар просто үндемей тұрып қарайды да, бірақ жақындамайды, айтпайды, маған сен осы деятельность ұнамайды деп. Потому что олар қорқақтар, олар білет, ол біздің, бұл қазақтың жері, бұл біздің қазақтың елі, и біздікі дұрыс заң бойынша. Сол айтарым, рахмет. Ол жа Әлшер деген қазақ па өзі? Енді қазақша сөйлейді, қазақша таза білет. Ұйғырлар да қазақша сөйлейді ғой. Мысалы, көп ұйғырлар қазақпын деп жамалып алады да көбінесе. Олардың көксегеніне мысалға Алматы облысында өздері жаңа типа автоном ашамыз деп баяғыдан бері көк не ағып жүр ғой. Үйлеріне барсаң бәрі өздерінің туларын, өздерінің елдерін әліп қойған дейді да. Олар сөйтіп жаңағыдай типа біз анандай емес, өзің айтып отқандай жаңа анандай емес, біз деп Россияны жаңа не ағып жатыр деп ше. Ал оларға Россияның кірікпегені жақсы да, оларға сол кезде анау Украина сияқты быж-тыж болып жаңа автоном алып алмақшы ойларында бар шығар мүмкін өздерінің пландары. Солай да болуы мүмкін. Соны көбісін біздің қазақ жігіттері түсінбейді да, жазып отыр ғой мынарда, анау да қазақ емес, мынау да қазақ емес деп ше. Солар өтіптен жанына жинап алады да, типа міне бір бірімізге айдап салып отырады да. И бізде ой анау мынау дауласып содан басталады деп ойлаймын мен енді. Сосын мен бір айта кетейін дегенім, осы өздеріңіз көп отырасыздар ғой осы стримдерде, нелерде, осы жаңа прямойда. Көп жерде мен былай өзім жүрген жерімді айтып жүрмін да, бізде Қазақстаннан военкоматтар бар ғой, әр облыста, әр районда, любой жерде ше. Сондай жерлерде жаңа кәдімгідей ату полигонын ашып қойса деймін да, кәдімгідей бостан босқа оқтыдан мысалы утилизация жасаудың өзі де бәленбай ақша кетеді дейді ғой. Лучше өйткенше, лучше любой адамды мысалы кеше Украинада бастап соғыс ашқан кезде көбісі шетелге барып дайындалып жатыр, үйтіп жатыр ғой мысалы дейді да, енді жаңалықтарда айтып жатыр ғой сол. Сол сияқты біз неге өзімізде любой адам демалыс күні ана бізде ана партизандар деп бір ай қалып кетеді ғой, оны алып кеткенде көзбояушылық жасап бір айналдырған бір 40-50-100 адамды алып кетеді болды. Любой адам барып атқысы келсе атып, жаңа стрельбеші атып, и короче любой қаруды қазір заманауи қаруларды пайдалануды үйретсе деймін да сол жерлерде. Сонда любой жерге мысалға құдай сақтасын енді не болатын, не болатын ше, ойбай Қазақстанға бүйтіп кетуі мүмкін, сөйтіп кетуі мүмкін дейді. Любой нәрсе басталып кетсе деймін да, дайын болатын деймін да халық. Рахмет. Что-то мен не могу удалять комментарий. Қойған сияқты едім ғой. Қойған жоқпын ба? Қойдым ғой. Қазір тоқта бір минут. Қарайсаш тағы да. Кәс-кәс.
қосқан сияқтымын ғой. Қосылмады ма? Макс деген кісі сөйлейсіз ба? Кіріпсіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Атым Мақсат менің. Стримдерге кіріп жүрген көп болған жоқ менің. Өзімнің стримім жоқ, бірақ осындай ұлтжанды жігіттермен сұхбаттасқанды жақсы көремін. Білгенімді айтамын енді. Білмегенім айтқым келмейді, потому что білмеймін. Мен өткенде мына Диас Құзайыр деп отырған ініміздің банағы түрік қағанаты туралы бір сағаттың үстінде стримін жүргізді. Өзі сөйлеп тек қана түрік қағанатының мына тарихын айтты. Дайындалған екен көрінді. Датыларды айтты. Банағы сол кездегі саяси қайраткерлерді, батырларды, болған соғыстарды, яумаса бітімгершілік жасасқан банағы басқа халықтармен қасымыздағы нелерді, банағы одақтастықты нәрселерді бәрін тарихын айтып берді. Өте тамаша. Біз былай айтқан уақытта байқап жүргенім, көп стримерлер былай істейді. Бұлар өте дұрыс сөздері. Қазақтың банағы қазақ хандығы болғаннан бастап бері қарай әңгімемізді айтамыз. Сосын соны дәлелдей береміз. Ол деген қазіргі уақытта біздің мектептерде банағы тарих пәнінен берілетін деректер барлығы да. Біздерге соны жаңадан ашқан сияқты боламыз да, себебі кезінде мән бермегенбіз ба, қатты шұғылданбағанбыз, бірақ қазіргі уақытта мына Қазақстанның банағы сана сезімі, ұлттық сана сезімі оянып жатқан уақытта енді сол бізге мектепке берілген тарихтарды жаңадан ашқымыз келеді. Мен сіздерге өтінішім, сосын кішкене жасым 25-те, ақылым айтарым. Жігіттер, сендер қалай десем екен, сіздің де арттарыңызда еріп кеткен жігіттер бар, яғни сіздің айналаңызда жігіттер бар. Олар сендер қазір деген мына стримдерінде өте көп адамдарды жинап отырсыңдар. Сендерді іздеп, сендердің дәрістеріңізді тыңдап жүрген адамдар көп. Сіздер бұрынғы жыл банағы бір нәрсені айналдырғанды кішкене тоқтатып, ары қарай банағы Диас сияқты ары қарай кете беру керек. Иә, соның ішіндегі менің бір өтінішім, бана Диас айтты ғой, рулар жайлы, руға бөліспейді деп. Руды руымызды айтып бөліспеген біздеріміз, біздің ата-бабаларымыз, руымызды бізді қайта қосу үшін жаратқан. Ача, қалдырған былай айтқан уақытта. Қазақстанның тарихы қазақ хандығынан бастасақ, біз 15-ші ғасырдан бастап бері қарай қаламыз да, ары қарай өтпей қаламыз. Егер де қазақтардың руын зерделесек, қазақтың руы қазақ деген этностың несіне тарихынан әріде жатыр бар ғой. Тіпті әріде жатыр. Мысалға бір мысал келтірейін. Жаугершілік заманда дейді, екі қол бір бірін банағы далада көретте бір бірімен соғысуға дайындалады. Сосын соғысайын деп жатқан уақытта, ұрысқа дайындалып жатқан уақытта әркім өзінің ұрандарын айтып банағы айқайлаған уақытта ішіндегі ақсақалдар тыңдайды. Ана жақтың да, мына жақтың да ұрандары бір екен де. Сосын тоқтаңдар деп банағы барып бір бірімен жөн сөйлессе, ана жағы банағы не табын табын емес, қазақтан башқұрттың қоңыраттары екен, мына жағында қазақтың қоңыраттары, түсіндіңдер ме? Содан деген банағы төс түйістіріп құшақтасып ағайын болып, ана жер ұрыс емес, анау деген кәдімгі үлкен той болып кетіпті де. Сондықтан біздің руларымыз мына 93 руымыз бар, 92 ру болып келеді. Мына татар, башқұрт, мына жақтағы хакас, ана жақтағы якут, мына жақтағы әзербайджан, ана жатқан түріктің ішінде барлық түгеліме демес, но азды көпті бар. Кезінде манағы түрік қағанаты болып тұрған уақытта осы рулар кезінде түрік қағанатын құрған. Біздер руымызды қазір деген әлігі менің руымның ішінде батыр көп деп зерделемей, а менің руымның ар жағындағы тарихы қандай деп зерделесек бар, онда біздің ана қалай айтады, орысша айтады ғой, время и пространство дейді ғой, да уақыт пен жер кеңістігін біз көбейтеміз қазақтың кім екенін дәлелдеу үшін. Мысалға орыстың деректерінде олар половцы дейді да, біздерді банағы ескі деректерінде.
полкшылардың руларын олар өздерінің банағы слово о полку игере мен банағы временных летопистердің ішінде түгелмен жазып қойған. Бірақ басқаша, менің мысалға руым беріш болса, Бурчевич деп жазған, әлімдерді Алимович деп жазған, алашаларды Улашевич деп жазған, Тоқсович деп жазған мысалға. Жоба мен солай. Бір моменттерде Европа біздерді сол уақыттарда банағы Шыңғысхан әлі дүниеге келместен бұрын біздерді құман деп атаған. Біздің мына үйде қолданып жүрген құман деген сөз сол банағы сол атаудан қалған жұрнақ ол деген із. Я даже тіпті мына Рим Ватиканның мына жаққа келіп біздің жаққа келіп біздің тілдерімізді банағы дипломатия құрайын деп тілдерімізді зерделегенде банағы разговорник словарь жасаған екен де. Сол кітап. Бүгінгі таңда Ватиканда кәдімгі олардың музейінде тұр. Аты Кодекс Куманикус. Книга Куманов дейді. Біздер тек қана қазақтың банағы қазақ тілі тарихына тірелеміз де, ары қарай бармай қаламыз да, 5-ші курс жібермейміз. В общем, айналамыздағы халықтың барлығы, или мемлекеттердің барлығы әр қилы уақыттарда біздерді әртүрлі атаған. Сосын мен бір лекцияларын қатыстым деп қойын, YouTube-тың ішінде тыңдап отырған уақытта, оказывается, мына 70-ші жылдарда совет банағы ғылымдары, совет ғылымдары біздің мына ұзақ байтақ банағы тарихымызды, түріктердің тарихын зерделеген уақытта, олар 70-ші жылы шығарған нәрсе. Біздерді түріктерге бөлінген, сосын түркөттерге бөлінген, түргештерге бөлінген. Неге дейсі ғо? Потому что неге? Чтоб удобнее было разбираться дейді. Бірақ ол халықтар, ол сол кездегі біздің атабаларын өздерін түргеш деп те, түркут деп те, бана тағы басқаша да атамаған. Сонда моменттер бар. Сондықтан тіл мәселесі маңызды мәселе. Я, бірақ тіл мәселесін банағы орнына келтірудің уже процесі кетті. Бұл айтқан уақытта оны уже ешкім тоқтата алмайды. Я, сендер азаматтардың алдарында жатқан жігіттерсіңдер, сендер оған мән бермеңдер, ары қарай істейтін адамдар оған табылады. Мен әлгі сендер тоқтатып отқан жоқпын, оны мен де заниматься етіңдер. Бірақ осы уақыттарыңызда біздің тарихты банағы басқа парадигмамен, басқа кішкене кеңістікпен, уақыттың кеңістігін кішкене көбейтіп әрі қарай қараңдар да. Мысалға менің руым беріш деп айттым да, ана кімнің банағы карталарында, ескі карталарында біздерді Бурчевич деп айттым ба? Бурчевичті Приднепровский половцы деп жазып қойыпты. Біздің, получается, біздер, как беріш ретінде, мен қазақпын, бірақ қазақтың беріштері сол кезде Днепрдің бойын жаулады ма, тұрды ма сояқта, Дешті Қыпшақта, артта славяндар болған жоқ па, значит, беріштің тарихы бүткіл қазаққа тиесілді. Мысалға арғындар Кавказда болды ма, банағы өзендер бар ма, значит, Кавказдағы арғындардың тарихы кешесін бүткіл қазақтың тарихы. Мына жағында наймандар бар ма, олар деген ана Великая Китайская стена была построена против найманского государства дей ма. Бүгінгі таңда наймандар біздің де банағы этносымыздың ішінде ме, значит, бұл менің жер, біздің де сол жерде біздің тарихымыз бар деп есептеп, біздің тарихымызды жермен, жер кеңістігімен, уақыт кеңістігінде кішкене кеңейтуіміз керек жігіттер деп ойлаймын мен өзімнің тұжырымым. Рахмет. Рахмет, пікіріңіз өте орынды. Тарих туралы да айтамыз. Мында қонақтарымыз бар екен, оларды да бір тыңдап өтейік. Ерсін деген кісі кірем дейді. Кірді ма, кірмеді ма? Кірмеді ау деймін. Руслан дейді. Ассалам алейкум. Уағалейкум ассалам. Тарих жайлы күшті әңгіме болып отыр екен. Жаңа Макс деген жігіт біраз қызықты әңгімелер айтты. Бірақ ол кісі де шамалы асыра сілтеушілік қосып жіберген жерлері болды арасында. Енді қателеспейтін пенде жоқ қой, бәрі қателеседі. Мысалы, ол кісі айтады, Бурчевичтерді, олар бөршілер. Бөрші деген үлкен ру болған, оларды Бурчевичи деп орыстардың өзінесін солай атаған. Олар беріштер емес, олар бөршілер. Бөрші деген түркі сөзі қой, қасқыршы деген мағына береді. Бөрі деген сөзден шығады. Көк бөрі деген түркі тілінде қасқыр деген. Сосын екінші мәселе бұл жерде қозғап кететін.
Великий китайский стенаны наймандарға қарсы салынбаған, ол ғұндарға қарсы салынған. Өйткені китайский стена 2-3 ғасырларда салынған ғой. Ол кезде наймандар жоқ, ол кезде ғұндар бар. Біз ғұн дейміз, былайша күн деген мағына береді, күн тайпасы деп аталады. Ол түркілердің алдында өмір сүрген. Түркі халқы ол 6-шы ғасырда ғана қалыптасқанда, ол Алтай тауынан түскен. А наймандар да соның ішінде болған. Так что ол китайский стенаға да наймандар. Руслан аға, қараңыз. Неге солай айтасыз? Наймандар сол кезде болған жоқ, мысалы. Наймандар қай ғасырдан басталады? Давайте содан басайық. Наймандар кім, қайдан, кімнен шыққан? Шежіре наймандар, бойынша, мысалы. Сіз шежіре наймандар... білесіз ба, мысалы? Шежіре білесіз ба? Енді тұра тұрыңыз енді. Наймандар негізі бір жазбаларға қарасаңыз, олар оғыздардан шыққан деп есептеледі. Оғыз тайпаларынан шыққан. А оғыз тайпалары олар түрік тайпалары. А түрік тайпалары 6-шы ғасырда пайда болды. Ол кезде китайский стенаны уже салып қойғанда, уже оған дейін салынып кеткен. Екеуі кездесе салмайды да никак. Ол сондай. Жоқ, кім айтты? Кім айтты сізге, что наймандар оғыздардан шыққан? Қай жер, қайдан аласыз ондай? Енді оқсаңыз бар деректерде. Найман түркі тайпасы ғой. Түркі тайпасы, бірақ монгол сөзімен аталады. Найм деген 5 деген. Жоқ, қайдағы аға, ё-моё, сіз что-то бәрін шатастырып. Қай жер шатастырып, айтыңыз енді. Сіз айтыңыз, тыңдайық. Наймандар өте, не, найман, бүкіл біздің рулар, олар өте көне, древний рада. Мысалы, Википедияға кірсек, Википедия жазады. Начиная с 15 века произошли там от какого-нибудь, там, как сказать правильно, военачальника, мысалы. Арғындар 15-ші ғасырдан, адайлар 15-ші, бәрі 15-ші ғасырдан. А типа баяғыда болы, ну, олардың не, басқа болған. Шежірені зерттейік, ағалар, шежіре бойынша. Енді сіз, чтобы найман шежіре туралы айтуға, надо конкретно шежірешілермен сөйлесуге. Мысалы, бізде Қайрат Зарыпхан деген ағамыз шежіреші бар. Ол айтады, ол бұрыннан бері, ол современ, анау, вообще, очень с древнего времени, көне заманнан. Хорошо, хорошо. Найман түркі тайпасы ба сізге сұрақ? Найман түркі тайпасына жата ма? Конечно, бәріміз түркі халықпыз ғой. Вот, енді қараңыз, түркі тайпасының тарихын қарасаңыз, түркілер 6-шы ғасырда пайда болған. После великого переселения народов гундардың 4-5 ғасырдағы. Содан кейін бар бірінші жағы түрік қағанаты құрылады. Ол Күлтегін деген кісі, соны құрған Күлтегіннің жазбасы бар Монголияда. Білесіз ғой, үлкен тас. Сонда жазады Күлтегін. Сол Күлтегінде 6-шы ғасыр. Енді 6-шы ғасыр менен. Қараңыз, былай айтайын. Китай стенаны салыстырмасаңдар. Енді қараңыз, советский учебниктерін енді ақпарат алып атсыз ғой, иә? Жоқ. По-любому. Причем тут советский? Күлтегін жазбасын оқысаңыз, жазылып тұр ғой Күлтегінде. Үлкен таста түркі халқының Күлтегінде кісі де хаған жазған ғой, мен Күлтегін жағы ауызбіршіліктің жоқтығынан ұлым құл болды, қызым күң болды деп жазған ғой, жазылып тұр. Гумилев атындағы университеттің ішінде тор копиясы Астанада. Жарайды, түркілердің ата-бабалары кім болған, Руслан? Түркілердің ата-бабалары кім болған? Енді ол түркілердің ата-бабасы ғұндар болу мүмкін. Мүмкін ол бір версия. Гумилевті оқсаңыз, Гуны деген үлкен кітабы бар Гумилевтің. Сонда ол келтіреді, түркілердің ата-бабасы ғұндар болу мүмкін. Бірақ ғұндардың ата-бабалары кім? Аға, ғұндардың ата-бабалары кім? Ары қарай. Оны білмеймін. Оны білмеймін. Міне көрдіңіз ба? Аспаннан келді ма? Пришельцы инопланетяне? Сіз официально түркінің тарихын білесіз ғой, түркі халқының. Мен сізге айтайын шот, аға, өзім пікірімді тарих жағынан. Біз всегда, мысалы, даже вот жаңағы аға айтқан, давайте қазақ хандығынан арғарай түркі ғұндар туралы айтайық. А неге біз арғарай қарамаймыз? Ғұндардың, сақтардың кім ата-бабалар болған дегендей? Кім болған? Вот сол сұрақ. Да, біз ол жауап берейін сізге. Жалпылама сұрақ қой енді. Ғұндардың, түркілердің ата-бабасы
вообще официально казахский история, да, біздің официально энциклопедический история деген бар Қазақстанда. Ол протоиранские племена дейді. Ол индоевропейские Иран сколько это классно. Енді тарихты бауырым, тарихты оқы. Ол просто мен айта беруге болмайды. Біздің енді еш сен білмегесің солай айтасың. Біздің көп нелердің арғында, например, көп рулардың түбі протоиранские племена, индоевропейские племена деп аталады. Руслан, бір сұрақ қояйын сізге. Каша аға сізге. Түп тұқияннан өзіме шейін деген кітапқа көз қарасыңыз қалай сіздің? Ата шежіре. Енді ол кітапта басқа кітаптарға сүйеніп жазылды ғой. Официальный тарих бар ғой. Соға любой кітап басқа кітаптарға, ескі кітаптарға сүйеніп жазылады. Кітап 18 ғасырда жазылған, білесіз бе? Сағатай тілін арап қарпымен жазылған өзіміздің шежіре бабаларымыз. Сол жерде айтылады ғой, ар мен құм деген кісіден тараймыз деп. Ол версияны сіз мойындамайсыз ба? Ар мен құм деген шежіре бойынша. Біз қазақтың шежіресі, біз көп қателесетін жеріміз, біз бір адамнан таратып қоямыз да біреуді. Мысалы, ұлы жүз бір кісіден тарады, кіші жүздің бір адамнан тарады. Олай емес ол. Арғындар қазір халқы қанша, саны қанша арғындардың? Арғындар, по-моему, қазақтың ішінде ең үлкен ру ол арғын. Енді арғынның ген зерттелді арғынның. Официально наукаға адам возражать етпеу керек. Официально наукада генетика бойынша зерттеліп, арғынның основной масса несі галагоппер деген болады жағы. X, Y хромосома арқылы. Түсінікті болушын айтты. Олар индоевропейский племенаға жатады. Индоевропейский деген Ираннан келген племенаға жатады. Арғындар жайлы айтып. Қандай ол? Жоқ, ана Руслан, галагоппер бөлінеді ғой. R1, R1 индоевропейскийге жатады. Ал басқалар, мысалы, монголоидлар, ол R2, G болып бөлінеді олар. R1 основной массасы білмейді. Вообще арғындарда G1 ғой, Руслан. Хорошо. G1. Иә, G1 болсын. Сіздікі дұрыс болсын. Мен спорт етейін деп тұрған жоқ, бұрында. Сіз білесіз бәрін, иә. Енді қараңыз. Білеміз. Иә, сіз білесіз. Европейский тайпаларды, рулар біздегі. Бұл қыпшақтың да основной массасы индоевропейский болып есептеледі. Генетиканы қарасаңыздар, 2006 жылғы генетиканың заключениесі бар. Колумбийский университет жасады. Қараңыз, Руслан, мынандай сұрақ. Қараңыз. Вот қараңыз. Арғындарда, вот Асеке, қараңыз. Мысалы, арғындарда G1 дейді. Қазір наймандарда О деген. О әріп. Сонда немене арғындар ирандықтар ма, наймандар Қытай ма? О, мысалы, Қытайларда мысалы. Ол вообще үлкен қате ағалар. Сіздер кішкене андай дұрыс емес, мына гаппала группа деген нәрсе бар. Бізде мысалы мына ұлы жүзден шыққан кейбір тайпаларды S3 монголоидный деп нетіп қойған, мысалы дұрыс емес қой бәрі. Асеке, мен айтайыншы, Асеке, қараңыз ағалар, рукописи анау, короче, орысша айта берсем, блин, дұрыстап жеткізем да, қарсы емессіңдер ма? Иә. Айта бер. Вот смотрите, если мы поизучаем источники древние, от именно Рашид ад-Дина, Абулгази Бахадура, вот это люди, которые оставили нам наследие мировое, написали это все, понимаете? И там все четко прописано, от кого мы происходим. Опять же, могут мне сказать, что это все фантастика, это все религия там и так далее. Но даже сейчас мировая наука доказывает то, что был всемирный потоп. Именно не всемирный потоп, этот потоп был на территории Евразии. Особенно в Центральной Азии, в наших здесь степях. У нас до сих пор по степям находят ракушки, да, в центре степи ракушки валяются. Поэтому, что я хочу сказать. Был потоп ввиду таяния ледников, понимаете, потоп. И наши вот эти земли были затоплены. Часть племен спаслось в Ферганской долине. Это вот система гор, которая окружает вот середину. То есть там можно было спастись. Не было никакого корабля, ковчега, даже слова ковчег. Ковчег — это наше слово капшик. Каптиген, мешок. Мешковина, в которой спасся народ Кияна и Нукуза.
Это предки Чингисхана вот описываются. Кьян и Нукус. Кьяниды позже, от них династия произошла. И вот эти Нукус, Тогус, Тиген. Нух Пайгамбар, давайте вспомним все. Ноя. И Найман имеет название Нойман, потомки Ноя, понимаете? Но это не значит, что только наш Ру, Найман, потомки Ноя, остальные. Мы все рода, которые имеемся, мы все носим название той древней местности Ферганы. Ергенихона, мифического Ергенихона, которого описывают в истории, понимаете? И, например, почему вот Хонратов описывают как Унгираты, да, Унгираты, не без буквы К, Хонрат. Потому что Унгират это первый ру, который вышел из этой системы гор. Я не хочу ни в коем разе оскорбить или задеть наш род Хонратов, но на самом деле ближе было бы название Унгират. То есть люди, вышедшие первые из пещеры. В Коране есть даже сура «Пещера», понимаете, в ней все прописано. Коран – это истина, там все прописано. Действительно, люди в свое время укрылись в пещере. Это были наши предки, Кьян и Нукус и их семьи. Затем они оттуда вышли. И первое племя, вышедшее Унгираты, у них тамга идет, босага, ворота, буква «П», понимаете? Вот. Далее, вот, например, любое наше название взять, вот Аргын, вот Аргын, Арга, она конуса, это Ергенихон, это Баргана, это Фергана, даже название фараон, да, вот в Египте были потом позже, это от слова пергаон, у нас даже до сих пор на казахском языке мы говорим пергаон, а пергаон это фергана, мы же у нас букву Ф нету, понимаете, вот. Поэтому вот я скинул запрос, вот Кайрат Зарыпханга, что-то вот не заходит, блин, к сожалению. Но вечером мы на эту тему еще будем общаться. Поэтому мы все происходим от Кьяна и Нукуза. Вот у Нукуза, да, вот у Ноя, если мы возьмем, был сын Яфет. Его также называют Яфес, Яфас, Джапас, понимаете? Вот опять же у нас есть Ру Джапас, который находится сейчас в составе Кшижуза, понимаете? Ру-Джапас. Вот от Джапаса, да, от Яфета происходит уже центральноазиатские наши народы, если брать конкретно. И вот у Джапаса был старший сын, тюрок. Это, конечно, все образно, да, то есть, ну там, возможно, это был не один, ну то есть не его сын, это был его внук, от которого пошло другое ответвление, тюрков, понимаете? И от вот тюрка происходим, вот наше все, все мы происходим. Вот от тюрка происходит как раз-таки Алаш, понимаете, Алаш. Это тоже все прописывается по Шежере. И от него ветка от Алаша берем начало мы. И мы все вот потомки именно Кьяна и Нукуза, народы Кьяна и Нукуза носим, тумары, да? Тумар это не потому, что люди ему поклоняются, а потому что тумар это память о той треугольной форме ферганы, треугольника, понимаете, вот. Тумжер, да, то есть родина, где ты родился, вот, Тумардиген. Вот. Поэтому раньше в Тумарах носили вот свою родную землю, куда бы, если кочевники не уезжали. Просто вы эти моменты, если немножко подробнее разберете. Вот есть, допустим, по Шежере, вот я разбирался, Найман, Аргын, у них, допустим, предок там Сарман пишет, Сарман, да. Помните, даже в свое время были сарматы, да, сарматы это эти... Сакские племена вот описываются, сарматы, вот, саруман, да, то есть теперь же опять взять происхождение Чингисхана, он происходит от рыжего человека, который убегал в форме там рыжей собаки, да, вот Алангуа посещал сказание, сокровенное сказание монгола, если взять. Поэтому Достар, здесь, видите, начинают путаться гунны, у них кто там предки были, непонятно, не знают. Найманы произошли от огузов, а огузы это турки и так далее. И в итоге вообще нас не существовало, мы все происходим либо от иранцев, либо от китайцев, типа сборная солянка иранцев, китайцев и так далее. И так Я Казмин просто до конца айтканчокпын вот. Поэтому Да, я вот хочу завершить мысль. Поэтому Друстап Агалар, у нас Атабабалар сохранили нам Шежере Берген, понимаете? Давайте Шежере зертик, Шежеремізде бәр жазылып тұр, кімнен шығамыз. Официальной истории не надо верить, которую нам пропихнули в советский период, которые нам сказали, что вот
там гунны, саки, тюрки там, и все на этом, халас, короче. А где наш Алаш? Где наш предок Алаш? Мы себя Алаш еле называем. Даже Алихан Букиханов и другие лидеры Алаша сделали партию Алаш. Почему они ее назвали Алаш? Потому что это наше второе название. Именно от этого, от этой ветки алашевцев мы происходим. А тюрки — это более обширное понятие, понимаете? Обширное понятие, тюрки. Ладно, сейчас еще этот добавим, если что. Так, Бердемен, Косамс. Макс. Потому что минимум сюзмде. Естілмей қалды. Не? Палео тарих деген сөз бар, мағына бар. Палео тарих деген бұл оның ішінде генетика да бар, оның ішінде банағы генетикалық тарихтар бар. Генетика жағынан бар. Уақытта былай. Банағы сіздің айтып отқан Нұх пайғамбардың болған уақыты жоламен барлық әдемі тарихшылардың барлығы былай деп айтады. Мына қазір Орталық Азияда кезінде мұхит болған, аты Тетис деп аталады. Тетис құрғалғаннан кейін құрғай бастайды. Я, мына қазіргі Азов теңізі, Қарап теңізі, Каспий теңізі, Арал теңізі, Сармат теңізі деп аталады. Бұл тарихшылардың атауы. Дүниежүзілік термин. Сармат теңізі біздің эрамыздан бұрын